өнер жақ, театр жанашырларыңызға ең бірінші ойыңызға келген нәрсе, мұнда артистерге үлкен құрмет білдіремін. Себебі бұл кісілердің жалпы негізінде айтамыз, білім ол бір рет алып тоқтап қоймайды. Оны қашанда қайталап жаңартып тұру керек. Бізде ғылымда да сол, барлық жерде, медицинада да сол, артистерде де сол. Және де соған кішкене артистерге қашанда бір демеу болса екен деген бір тілек қалды ішімізде. Ол кісілерге мастер-класс ретінде, ол кісілер мүмкін гастроль етсе, мүмкін тағы да басқа шеберлік сағаттары келсе, немесе өздері барса, квалификацияға барса деген секілді, бір сондай сізге бірінші очередьте айтатын ойымыз осы болып тұр. Бұл ешқандай замечание болмаса бір нәрсе емес, тек қана жанашыр ретіндегі тілек. Артистердің өзінің осыны көрсеңіз, артистерді ешқандай да кем екен емес, себебі олай айтуға да хақымыз жоқ. Себебі Таразының қыздары ерекше сұлу екенін білеміз. Өзінің тайын жұртым деп бір айтып айтпаймыз. Жалпысында сұлулыққа жаны құмар қалды екені рас. Ол кісілердің бойында эстетика бар, және оны жандандыру керек. Менің бар көргенім осы. Әйтпесе репертуар саясаты да, онда қойып жатқан шығармалар да, барлығы да қисынға қонымды, миға қонымды, барлығы логикаға сай. Ол жағынан біз ешқандай нәрсе айта алмаймыз. Және де айтып жатқан оқулықтардың барлығы түзетуге келетін, ешқандай қатаспен. Енді біз сахнадан актерлерді көргеннен кейін, бұл жерде уже драматургияда режиссер сырып тұрады ғой сахнадан актерлер. Мен осы бес қойылымда көп жағдайда менің актерлік шеберлік жағынан, сахна тілі жағынан сәл емес, тіпті кәдімгідей ақсап жатқанмын. Сондықтан осы мамандарды арнайы шақыртып, бір рет емес бірнеше рет. Өйткені өздеріңіз мойындап отырсыздар, көбісі енді кәсіби жоғары білімі жоқ деп жатырсыздар, орта білімді деп жатырсыздар. Ол интеллект керек, білім керек. Театр өнерін тарихында, теориясын барлығын білу керек. Тек қана қазақ театрын емес, әлем театрын, Европаны, шығысты барлығын. Оның барлығын осы мамандар ғана керек. Оны кәдімгідей слайд-шоумен, видеороликпен кәдімгідей тоқтатып қойып түсіндіру барысында. Бұларға енді қайтадан ұстаз болып әліппеден әріптен үйрету мүмкін емес. Оны енді келіп арнайы. Осы сахна қозғалысынан болсын, сахна сайысынан болсын, бірақ арнайы мамандар шақырту. Ол тек қана спектакль көрсетіп қана қоймау керек. Уже көп жағынан құлдырап, енді тоқырау, құлдырау деп айтпай ақ қояйын, бірақ соған сәл жақын тұр. Мен әр жолы көрген сайын мен ішкен қарным ашып отырды, және оны біз сыпайы тұр деп, одан қатты кетпейік деп бір сыпайылық танытып біз айтып отырдық. Бірақ шын мәнінде элементарный роль алып шығу, образ, характер беру жағы ол жағына ішкене жетімсіз деп отыр. Сондықтан оны кезек күттірмей, оны қаржы жағынан мен бұрынырақ айтқанмын, сыншылармен тығыз байланыста болыңыздар. Бізді дұшпан көру, жау санаудың қажеті жоқ. Біз жанашырмыз бізде ше. Бізге сыншылар мына міндеттемес көрерменге дейді ше. Ол көрермен әшірбесіға айтатын сөз бар, көрермен соңдарына ертіп жүру керек. Біз көрерменнің арт жағында қалып қалдық. Қазір саусағын көрсетсең де мұрын шықпаса да ышқырын көтерсе де күле беретін болды. Қазір шынымен де көрерменнің деңгейін түсіріп жүрміз бе, или деңгейіне түсіп жүрміз бе? Вот сол сауалдарға жауап беру керек те. Көп сұрақ. Мен қайсы бірін айтамын? Сол сұрақтар тек қана кәсіби мамандармен бірлесіп қана шешу. Бізде қазір өз қазанымызда өзіміз қайнап жатырмыз. Айтылар, қалар. Мысалы, біздің көп жағдайда, мысалы Еркін Жуасбек ағамыздың сөзіне қосыламын менші. Мен бір театрды көрмеппін, түзеліп кеткен дейді. Ол сыншылардың пікірін ескеріп отырып жұмыс жасаған дейді. Ол шын мәні. Біздің көп жағдайда сөзіміз айтылған жерде қалып жатыр. Мысалы қаншама фестиваль бар, қаншама спектакльдер келеді, бір спектакльге айтасың, кәдімгідей ақылды айтасың, бағыт-бағдарын сілтеп айтасың, жолды көрсетіп айтасың, бірақ сол күйінше келесі фестивальге қатысып жатыр. Бір өзгерту жоқ. Ол сонда не? Осы маманның сөзін ұқпау ма, әлде оған өресін жетпеуі ма, или менсінбеуі ма, мен түсінбеймін. Біз қазір әлі бір нәрсені айтып отырмыз. Қазір мен еттеп-еттеп сыншыларды есепке алып жатырмын. Бірақ бұл әлі көрсеткіш емес. Біз
бізге адымдап емес, уже ғарыштап даму үшін біз тығыз байланыста болуымыз керек. Қаржының ол сол жағынан сіздер көмектесеңіз, ол бәрі енді бір ақшаға тіреледі ғой, ол бір нәрсе айтса, бізге сол бөлінбей жатыр, сіздер шақырту үшін ананы істеу керек, мынаны істеу керек, гонорар беру керек те, соған ғана қалып қалып жатыр. Ал оның артында қаншама ұжым, қаншама өнер адамдары, көрермен, біз бірінші айналып келген кезде сыншылар емес, халыққа, көрерменге қызмет етеміз, көрерменнің деңгейін өсіруіміз керек. Қазір біз көбінесе базар жоқ, нысана, шаншар, қазіргі әкімшілік болсын, мәдениет басқармасы болсын, басқа адамдар болсын, қазір театрда ажырата алмайды. Ол оны біз болып, сіз болып бірлесіп жұмыс жасау керек. Актерлік ойынды, шеберлікті, мына тіл, сөз, мен тағы да айтамын, сөз жоғалған жерде, ол сөз болмаған жерде өнер, шынайы өнер туындайды. Бағана айтып отыр, текстің өзі күлкілі деп жатыр. Сол текстің өзін ойната алмай жатырмыз. Қолымызда құралдың өзін ойната алмай жатырмыз. Ол нені білдіреді? Сондықтан бірақ нәрсе мамандармен тығыз жұмыс жасау, жиі шақырту және айтылған сын ескертпелерді міндетті түрде ескеру. Осы. Енді мынау бізде бар. Барлық құттықтап қоямын, білесіздер ғой, сол кісінің шәкіртіміз, сол кісінің қасында мен оқығаным бар, жұмыс істегенім бар, 10 жыл болдым да, сонда сабақтыда жұмыстыда репертуардан бастайтын. Репертуар, репертуар және репертуар. Енді осы біз мен кешеде айттым ғой, Таразға бірінші рет келіп тұрмын. Осы мына фестивальдің репертуарын қолға алған кезде қарап отырсақ, репертуарда бірде бір классика жоқ. Екіншіден аударма спектакльдер жоқ, тек бұрынғы қазақша қазақ пьесалары, иә. Енді бұл жерде мынандай сұрақ болады да, мына актерлердің қарым қабілеті жетпей ме Шекспирді қоюға, мысалы, или Мүсіреповті қоюға деген сияқты. Сондай бір ой туындайды да, неге тек қана қазақ шығармалары біздің қолымызда тұр? Бар ғой, жамбыл. Енді соны репертуарға, фестивальдік репертуар бойынша айтып жатырмын да. Кеше мен ойымда болды, соңғы бір 5 жылдық репертуарды бересіз ба деп мен сізден сұрағым келді, бірақ уақыт тығыз болды, бірінен кейін бірі мероприятие болып кетті. Оған уақыт болмады. Сондықтан да деген жоқпын, бірақ сол жоқ дегенде 5 жылдық, 10 жылдық репертуардан театрдан қандай екенін білуге болатын шығар. Репертуар театрдың айнасы ғой, негізі сол жаңағы айзаттың айтып отырғаны қосылып, мамандар шығарып, режиссер міндетті түрде керек. Мына жоқтан бар жасап жатыр кейбір театрлар. Бұл енді сіздерге де қатысты, бірақ бүкіл облыс театрларға қатысты деп айта аламын. Осы проблема, репертуар мәселесі. Мынау осы 5 спектакльді көру барысында біз жақсы потенциалы бар актерлерді көрдік. Жаңағы фактура бар, дауыс бар, үн бар, бірақ соларды отқа да суға да салатын режиссер жоқ екен да, өкінішке орай. Сондай бір осындай режиссураға қабілетті балаларды мүмкін оқытып алу керек па, стажировка Россияға жіберу керек па, білмеймін. Сондай бір жоқ деп қарап отыра бермей жұмыс жасау керек сияқты. Мен өткен жылы Семей театрына барған кезде Семей театрының жағдайы бұдан да мүшкіл, өте мүшкіл. Жоқ деп қарап отыра береді екен негізі облыс театры. Бірақ енді сіздің басшыларыңызды мен байқадым кешеден бері, сізді өте алға жылжуға деген ниеті бар, құштарлығы бар жігіт екен. Мен соған бір ішім жылып қалды, ол басшыға байланысты ғой көп нәрсе. Сондықтан да осы мүмкін алдағы уақытта кәдімгі күрделі, біз енді мына репертуар мәселесін айтқан кезде әуезовтың көксерегін бүкіл театр болып шықты, қара өзі қорғанысының күнін қойып шықты. Бағана да айттық қой, бір репертуарда любой театрдың репертуарын қараған кезде келіндер көтерілісі, қара шекпен, қанылма, жаңағы баяғы уже әбден қаптауырын болған сондай шығармаларда. Ал неге сол Шекспирдің мысалы қойылмай жатқан, мүлдем сахна көрмеген пьесалар бар? Мүсіреповтің шығармалары, иә, мысалы тағы қандай көп қой, Гоцидің пьесалары бар қойылмаған, Гальдонидің пьесалары бар қойылмаған, иә. Сондай сияқты жаңа тың дүниелерді сахнаға шығарса сіздердің актерлеріңіз, мықты актерлер бар, жақсы актерлер бар, қыздарда бар, и жігіттер де бар. Сосын жаңағы Айзаттың айтып отырғаны рас, шындап айтып отыр ғой, жалпы актерлік шеберлік деген не?
актерлік шебер, неге шебер деп айтамыз ол актерді? Сол мәселеде әрине ақсап жатқанбыз, өте көп мына сахнаның қалай болса солай шыға салу, костюмдері подбор костюмдер ма, иә сондай бар ма деп ойладым мен. Енді костюмдер ондай жоқ па? Жалпы білмеймін, бір сахнаның эстетикасы, сахнаның бір көркем, бағана айттым ғой, көркемдік деген сөзіміз сұлулық, иә сахнадан біз сұлулықты көргіміз келеді. Жалпы шығармашылықта бұрын бізге айтатын бағдарбек ағайымыз, екі көбейту екі тең төрт деген формула жоқ бізде. Бұл шығармашылық болғаннан кейін кең көсілуге мүмкіндік бар. Сондықтан да ең бірінші мына репертуарға қатты мән беру керек та, сол репертуар бойынша қатты жұмыс жасау керек. Бұрын осы Павлодар театры ашылған кезде осы 2000-ші жылдары барып екі-үш рет зерттеп 2010-2015 жылдары барған кезде тура Павлодар театры Әуезов театрымен бірдей болатын. Репертуар да мықты, актерлер ерсайын қатерін барамыз барлық кезде. Сол жерде өте мен риза болып жүрдім да, и жаңағы біз театр сыншылары жазған кезде де бір жақсы дүниені жазғымыз келеді ғой. Мен кәдімгідей көзіммен жазып тастағанмын ол театрды. Сол сияқты мына мегаполистегі театрлармен санаса алатындай дәрежеге жету керек та қалай да, өйткені сіздерде мүмкіндік бар. Балалар отыр, жастар отыр. Иә, дұрыс айтады, мен де келісемін. Өйткені қазіргі таңда қаншама облыстық театрларды осы Астана, Алматы театрларына бір қатарға қойып қарап отырмыз біз. Бұл барлық театрлардың мүмкіндіктерінде бар. Дегенмен де бір үйреншікті сол қалыптан алып қоя ма, сол үйреншікті де өміріменен өмір сүре бергендіктен де кейбір кезде мен тіпті таңғалғанмын, енді әлі күнге дейін таңғаламын. Бір емес бірнеше рет естігемін дейді. Мысалы воскресенье күні звондап жіберіп, ананы маған жібере салыңыздаршы десем, кешіріңіз, бүгін бізде демалыс, заңды түрде демалыс деген сондай жауапты естігенде мен таңғаламын. Яғни енді бұл енді театр қызметкері үшін театрды жақсы көретін адамның жауабы емес деп ойлаймын. Мысалы біз театрда істемесек те, маған түнгі сағат 2-3-те звондайсызшы, бірдеме жазып жатқан кезде, ойға бірдеме келмей қалып жатқан кезде мен сағатқа қарамай Айзатқа звондап жіберемін, ол бірден жауап береді, тақырыпты тауып беремін деп айтады. Енді яғни біз өстіп бір бірімізге көмекке келуге, ондай актерлер де бар, ондай режиссерлер де бар. Енді мен сіздерге үйтіп жұмыс істеңіздер деп айтайын деп тұрған жоқпын, дегенмен де жұмыс істеу керек бірінші кезекте, бәрі еңбекпен келеді, иә. Бүкіл әріптестеріме қосыламын, шынымен де сіздердің шеберліктеріңізді шынында айту керек. Осыған жеттім, болдым, мен театрдың актерімін деген ойдан аулақ болып ары қарай жұмыс істеуге өту керек. Бұл үшін бізде мысалы алысқа бармай ақ, жарайды гитиске ақша жетпей жатқан шығар, басқа жаққа ақша, ол бәрі ақшаға кетіп кетеді ғой, иә. Сол Жүргеновтың өзінде повышение квалификации бар, бір айлық, екі айлық курстары бар, екі апталық курсы бар, соған жазылып, мысалы тіпті жарайды мына жерден 10-15 адамды ол жаққа жібермей ақ қойыңыз, ол жақтан 2-3 мұғалімді шақырып, иә, сол Жүргеновпен келісіп, кәдімгі бөлім бар повышение квалификации, сонымен хабарласып, тіпті мен ақ хабарласып берейін, сол жерде жүрмін ғой құдайдың құтты күні, солармен келісім жасап, мысалы сахна сайысынан біреу, пластикадан біреу, сахна тілінен біреу, шеберліктен біреу, да осылай тіпті теория жағынан да, енді ол енді керек пе, мүмкін керек емес бізге деп айтатын шығарсыздар, біз бәрін білеміз деп, сол жағынан сөйтіп шақыртып осы театрға келіп мына жақта бүкіл актерлерді, олардың барлығына керек болады деп ойлаймын. Сондықтан осы жағында қарастырсаңыздар, қазір көп театрлар именно осылай жұмыс істеп отыр, шақыртады, не болмаса өздері келіп жатыр. Күні кеше ғана СТД-дан Тұңғышбай ағайдың, бірақ ол режиссерский курсы болып жатыр, иә, Москвада летняя школаға жас режиссерларды 35 жасқа дейін іздеп жатыр. Сіздерге жас режиссер керек, мен түсінемін барлығында, бірақ сіздер өздеріңіз режиссерді де тәрбиелеулеріңіз керек. Сіздер ол режиссер сіздермен күнделікті, күнде қоян қолтық жұмыс жасау керек. Мына режиссерлердің бәрі келіп кетіп отырған режиссерлар, келеді спектакльді қояды, кетіп қалады, ары қарай сол спектакльмен сіздер өздеріңіз қалып отырсыздар, бетпе бет, иә. Әр спектакльді қойған сайын бір деталін сұқтан режиссер болса, бұны өзі қадағалап отырса, ол бір басқа. Да сіздерде енді әрине дежурный болады, ассистент режиссері болады, иә, бірақ ол өзінен
Сондықтан да өздеріңіздің режиссерлеріңіз керек. Осыған да мән берсеңіз. Жақсы режиссерлер бар, жастар бар. Соларды қызықтырып тартыңыздар осы жаққа. Фестивальдерге шығу керексіздер. Фестивальға шықпағандарыңызға да сіздерді қаншама уақыт болды. Сіздердің театрларыңызды көрмейміз біз. Осы Қазақстандағы фестиваль картасынан көрмейсіздер. Біраз болды көрмегелі. Вот сіздер фестивальға шықсаңыздар, о жақтағы басқа режиссерлердің қолтаңбасын көруші едіңіздер. Басқа режиссерлер қалай қойып жатыр, басқа актерлар қалай жұмыс істеп жатыр. Алматы, Астананы осы мақтай береді екен ғой. Олар немесімен мақтап жатыр деп, айта бұл сол жағынан қарап кетсеңіздер. Вот бұның бұл да екі ақ күнге барыңыздар, үш ақ күнге барыңыздар, көріңіздер. Өздеріңіз спектакльден бармай қалдыңыздар. Актерлерді жіберіңіздер, бір 5 адамды, 3 адамды. Қазір көп облыстық театрлар сөйтіп жатыр. Өздерінің спектакльдері қатыспаса да, олар актерлерін, режиссерлерін, ходруптары, режиссерлар, 2-3 актер міндетті түрде жүреді. Әдебиет бөлімінің меңгерушілері. Кәдімгі сол фестивальға барып, басынан аяғына дейін тыңдап, өйткені өстіп, енді біздің сөйлегенімізді де тыңдап кетеді, обсужденияларды, бүкіл спектакльдерді де қарап отырады. Кәдімгідей азық жинап қайтып отыр. Бұл да олардың өсіп, бұл да ой тудырды. Қазір мен ұйықтап жүрген жастар ертеңгі күні келеді дейді, ойбай біздің міне қандай керемет площадка бос тұр, бір спектакль жоқ мына жерде. Осы жерде неге өзіндік жұмыс жасамасқа? Неге осы балалардың ішінен бір біреуін режиссер, біреу іштерінде қаланып жатқан шығар, иә? Біреуіне өзіңдік жұмыс қойыңыздар деп, да? Бір жыл сіздерге уақыт береміз, келесі жылға дейін бірдеме жасаңыздар, одан кейін соны фестивальмен. А бұларда қызығушылық, значит, жоқ. Значит, сол қызығушылық пайда болу үшін не істеу керек? Барсын, көрсін, ел көрсін, жер көрсін, шетелде фестивальдер қазір өте көп. Сол арқа да барып келсін. Неке Астанада, Астана, Алматыда бірнеше фестиваль болады, Ташкентте фестиваль болады. Сондай нәрселерді енді осыны өздеріңіз қолға алып, керек қой, бізге хабарласыңыздар. Без проблем. Осының бәрін хабардар болып отырамыз, не болып жатқанын біліп отырамыз. Әрдайым көмектесуге дайынбыз. Сол шетелден тіпті приглашение алып беруге дайынбыз. Енді ол жаққа да просто пара алмайсыздар, ол приглашение керек, иә? Вот фестивальға барып просто спектакльді көріп қайту үшін. Вот сондайларыңызды жасап берейік. Осы жақтағы міне мәдениет басқармасына сол доказательство болу керек, приглашение болу керек, иә? Сондай нәрселерге көмектесуге біз де дайынбыз. Осындай енді өстіп жұмыс істеу керек. Мынандай күйтіп біз қалай өткізіп жібереміз. Бір фестивальға өзім сарап шығылған кезде мен сол деңгей өзім сол күйге түстім. Өзім өткізбей қой, мен айтпай қой осы спектакльді. Сондықтан сіздер қатыса алмайсыздар ма? Онда сол аралықта 5 адам болса да жіберіңіз. Астана, Алматыда фестиваль өтеді. Ол барып суретке түсіп, соғып, біреумен шай ішіп кету мақсат емес. Барысында обсужденияларды тыңдау керек. Ол записке жазып алып, осы ұжымға өздеріңіз чаттарыңыз бар ма? Осындай сөздер болып жатыр, осындай кетпей жатыр. Бәрі сол пікір алмасу, бізде пікір таласу деген жоқ бізде. Біз бәрі келісіп үндемей кетеміз, ары қарай өз дегенімізді істеп жүреміз. Келіп бізге сұрақ қою, жауап алу деген жоқ. Сондықтан Астана, Алматыда фестивальдер жиі болады. Уже басы басталды. Өнер адамдарына, өнер, театр өнеріне ақшаны аямаңыздар. Тым болмаса екі адам болса да жіберіңіздер. Келгенде олардан есеп алыңыздар. Не көрді, не естідім, айт бізге енді. Бізде сол нәрсе жоқ. Содан кейін фестивальға енді білесіздер, фестивальдің науқаны басталатын кезеңінші, сіздерде уже дайын тұру керек. Сол кезде сыншылар шақырдыңыздар да, тағы да бір көрсетіп алыңыздар да, соны өңдеп, тағы да бір видеоға түсіріп, ұялмай жіберіңіздер оны. Ананың сапасын көрген кезде мен өзім жерге кіріп кете жаздым. Шынымен мына ертең кім мына спектакльді өткізді деген кезде сөз бізге келеді. Сондықтан қазірден бастап ол ақшаны аямаңыз, өз қалталарыңыздан шығарсаңыздар да оны қайтарма болады, ол қайтарма болса. Сондықтан мен сіздерге айтайын, фестиваль басталды, фестиваль қатысыңыздар. Ол сол жолда ақшаны тауып беріп, осы кісілердің жолдарын ашсаңыздар екен. Осы бізге соңғы жағдайларға байланысты Ресейдің көп керек қазір қолында. Осы театрда да болады, қаласауында болады. Сұлтрана Гитстенді профессор келіп, осы жерде қойды спектакльді. Өкінші көрейді, сол жерде мен театрдың алдынан көрген жоқ. Обсуждение зрителімен бірге болды. Өте керемет нәрсе де.
біз осы ғимараттың ішінде жүрміз. Рахатқа оны өздері келіп тұр. Есігі ашық тұр, бар көріп, ана замечание сіздер анау фестивальға барып, жазып алып, суретке түсіріп, видеоға түсір деп отырсыз ғой. Осы жерде келіп тұрған нәрсені көрмейміз ғой біз. Көрдік. Ол біздің кемшілігіміз. Баласағында да бір екі рет болды. Мен өзім барып көрдім сол спектакльдерді. Ана жерде көп болса 200-300 зрители бар. Мен өзім барып көрдім. Өкінші қорай ол жерде мен бірде-бір актер түрлісі көрдім жоқ. Өздері келіп тұр ғой. Дәп сол бала санына барып мен кірем десеңіздер, мен актерімді істеремін сол. Билет алмай ақ қойыңыздар. Ол тәжірибе деген сол ғой. Мына жерде ақша шығарып ол мәселе ол емес. Алматыға барып, Астанаға барып бізден деп айтып отырсыздар ғой. Міне өзі келіп тұрған осы театрдың ішіне келіп тұрғанда біз барған жоқпыз. Иә. Қойылымдарды көруіміз керек. Көрдік вообще бәрін. Көрдік вообще бәрін. Ешқандай қарсылық жоқ. Мүмкіншіліктеріңіз болмай жатса. Сізде бір кемшілік, бір театрдың актерлері екінші театрға барып көре бермейді деп жатыр. Ондайымыз бар. Қазір Алматыда уже Алматыда болып жатыр бұл тәрбие. Бізде қарекететін бір екі актер болды. Қалғандарын іздейсің. Қайда орта буын, егде буын? Бізде қазір Әуезов театры мен Мүсірепов театры өте жақсы араласып жатыр. Қазір жастар аға буын уже барлығы барып жүр. Қазір тіпті басқа театрда уже Бұршақ театры бәрін шақырып отырады, әрдайым шақырып отырады. Ұйғыр театры қазір барлығын шақырып отырады. Неміс театры, кәріс театры, яғни осындай бір үлкен қарым-қатынастар жүріп жатыр шығармашылық. Сонымен қатар жаңа енді Айзат айтып жатыр ғой, сыншылардың сөзін елемейді деп. Бірақ қазір ол да қазір кәдімгідей жас режиссерлар бізді спектакльден бұрын шақырып көрсететін болып жүр. Сдачасының алдында шақыратын болып жүр. Тіпті көрсетіп алғанда айтыңызшы, қай жерін түзеуге келесіз? Мен сдачаға дейін түзейін деп. Мен премьераға дейін түзейін деп. Қанша рет тіпті вот было что они отменяли премьеру. Тоқтатыңыздар, мен сыншының мына жерлерін, вот мына сөздерді келістім, осы жерін жөндеп тастайын. Оған маған уақыт керек. Мен уже бір сүгін премьераға шығара алмаймын деп. Әрине әлі оны елемейтіндер де бар. Бірақ енді бізде біздің де еш біздің де арымыз таза, ойымызды айтып, олар білмей ме, білмей ме, олар өздері. Ал елеп ескеріп отырғандар олар жұмыс істеп отыр. Театрлар мен қазір басында кешеден бері айтып отырмыз. Театрлар мен қазір жақсы жұмыс істейді. Облыстық театрлар біздің премьераларына әрдайым шақырып отырады. Сондықтан да біз де әр премьераға келіп, премьераға дейін шақырасыздар ма? Сдача келсін деп. Премьерадан кейін, дәл премьера күнінде келіп, спектакльді көріп, құтты болсыңызды айтып, бізді өзі бір екі ауыз сөз пікірімізді. Ана афишасын, жарнамасын, жарнамалауға асықпау керек та, мына қаңқасы құрылып жатқан кезде бір көрсетіп алса, тіпті чекті сойыл басындағы талдауға да қатыстырса, ол артық болмайды. Одан ұмытпаса ол. Рахмет сіздерге. Мынау сын түзелмей, мен түзелмей деген сөз бар қазақта. Сынды иә, мүмкіндігінше қабылдап, сол бойынша ары қарай жұмыс істеуге тырысамыз әріптестеріміз. Рахмет. Алла болыңыздар. Иә, актерлар жақсы. Бүгін сен көзің тояды. Ардагерлеріміз де бар арамызда. Еш ол жағынан проблема жоқ. Единственный жағы. Анда санда осындай мастер-класс, тәжірибе алмасып, сыншылардың сыны қажет бізге, ауадай қажет. Абсолютно, абсолютно. Абсолютно, абсолютно. Абсолютно, абсолютно. Абсолютно, абсолютно.